сізге тап берген сенімдемін мен. Уақыт аяқталып қойды. Дұрыс әрине қыз жібек. Араларыңызда тек қана 3 адам дұрыс жауап берді. Сонымен олардың 5 адам дұрыс жауап берді. Бірінші болған Нұрлан Бөлекбаева. Нұрлан мырза. Шапанға кеткен екен. Шапан тамаша. Өзім алайын. Өзіңіз шапаннан жақсысыз. Например, что вы предложили в последний раз? Возможность сердечных бонусов. А вы? Есть еще идеи? Что у каждого клиента была ссылка по этой ссылке они могут скачать приложение. Кто еще? Ау.
우리 뭔가 볼수 버스터 위에 서신다는 게 한국스러운 거지. 나 이거 못하고 우리 지금 Слава Ісусу, де? 여기서 там собственно 좋아. Куди не досконали? 너 이제 그만합시다. 시끄러.
Kızım var olarak kızıma da yapayım. 근데 큰 이상한 분이란 거야? Sağlasına Instagram'da bakabiliyor. 다른 거 있으면? Bayağı sinirli.